Ол жаман бокстасқан жоқ. Әсіресе екінші раундта қазылардың пікірінше ол жеңді. Жекпе-жекте оның сенімен тең өнер көрсеткен тұстары да болды. Келісесің бе? Меніңше мен барлық раундта жеңдім. Бірінші раундта жақсылап ұрдым. Екінші раундта құлатуға болатын еді. Болды дедім. Ары кетсе бір-екі раунд деп ойладым. Ешқандай қарсылық сезінген жоқпын. Иә, соққылар тиіп жатты, бірақ сезілмеді. Арасында кәдімгідей жабайы төпелеме соққылар жасаған кезің болды. Тезірек құлатып тастаған келді ма? Әрине, ондай да ой болды, бірақ бапкерім айтты: "Джей, қатты асықпа, бокстаспай жүре тұр, ол уже жеңілді" деді. Оның күшін сездің ба? Бір сәтке болса да оның күшінен қауіптенген, абай болуым керек деп ойлаған моменттер болды ма? Мен ол тараптан ешқандай күш қуат сезінген жоқпын. Мен тек оның ара қашықты сақтай алатынын байқадым. Ол ара қашықты өте жақсы сезінеді. Екінші раундта түсіндім, ол бокстасып жүрген жоқ екен. Оған көшенің төбелесі керек екен. Кеше интернетте, әсіресе Америкада, сені ауырып қалыпты деген қауесет тарады. Рас па? Жоқ, жекпе-жек алдында мен өзімді өте жақсы сезіндім. Әңгіменің шыққан себебі салмақ өлшеу кезінде күлмей жүргенінен шығар. Бұл енді серьезный бизнес қой. He's not middleweight and I'm not scared. 1 to 10, how would you rate yourself in this? 10 балдық шкаламен өлшегенде, бүгінгі боксыңды қаншаға бағалайсың? Your performance. My performance 3. 3, әрі кетсе 4. Онша емес па? Онша емес. Мен әрқашан драма шоу көрсеткім келеді. Өзіңе көңілің толмай тұрған себебі не? Нокаут жасауға қаттырақ ұмтылып кеткенің ба? Иә, жоқ, бүгін әлемдік деңгейдегі жекпе-жек болған жоқ. Бәлкім аула төбелесі немесе спарринг сияқты болды. Иә, спарринг болды. Түсінікті, айтайын дегенің, барлық концентрацияң әлемнің ең үздіктерімен сайысу ғой. Ендеше Эйблдан бір ауыз пікір сұрайық. Эйбл, Геннадий өзінің бүгінгі боксын 3-4-ке бағалап отыр. Сен не айтасың? Меніңше де 4. Ол Келді нокаутқа жіберуге қатты тырысты. Кешегі күлмей қойғанына келсек, ол бұл жерге 1 сағат 40 минут жол жүріп шаршап келді. Тезірек өлшеніп кетіп қалғысы келді. Бүгін Гена тезірек нокаут жасаймын деп ойлады. Мен айттым, бұл жай ғана кездесу. Оны ұрып жаттық кішкене деп. Бірақ Бруктың бапкері дұрыс шешім қабылдады деп ойлаймын. Өйткені ол өзіне тым көп таза соққы алды. Олар тоқтатпаған күнде де жекпе-жек аяқталудың алдында тұрған. Оның үстіне ол көзін жарақат алып қалғандай болды. Сіздің айтып тұрғаныңыз оң көзі ғой. Бірінші раундта Геннадийдің сол жақ соққысынан кейін ісіп кетті. Жекпе-жек кезінде Доминик ол туралы ештеңе айтқан жоқ па сізге? Мен оны екінші раундта байқадым. Көзін нұсқап қайта-қайта ұстай берді. Дегенмен сайыс сол көзіне бола тоқтатылды деп ойламаймын. Ол өте көп таза соққының астында қалды. Бұл ол үшін өте қауіпті. Орта салмақтағы белбеуі бар жалғыз-ақ боксшы қалды. Ол Билли Джо Сандерс. Канело Альварестің де көптеген чемпиондық атақтары бар. Келесі кіммен күш сынасқың келеді? Билли Джо Сандерс. Себебі менің қазіргі мақсатым middleweight дивизионындағы барлық белбеулерді иелену. Енді соңғы белбеуді алуым керек. Рахмет, Геннадий, құттықтаймыз. Эйбл, рахмет. Сонымен Қазақстанның Қарағандысынан шыққан жекпе-жек жұлдызы өзінің жеңіссіз жолын жалғады. Нокаунттар тізбегін толықтырды. Геннадий Головкин Нью-Йоркты жаулады, Лос-Анджелесті жаулады, енді міне Лондонды да жаулады. Күллі әлем Triple G аңызының жалғасын тағатсыздана күтеді. Осынау маңызды бәсекені бізбен бірге тамашалағандарыңыз үшін көп рахмет.